12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қадірлі қазақ елі, эфирде жаныңызды жадыратар, жансусар хабары және мен Жұлдыз Бесек. Бүгін бізде қонақта жазушы, журналистер одағының мүшесі Ардақ Үсейінова. Хош келдіңіз, Ардақ ханым, көңіл күйіңіз, денсаулығыңыз қалай? Армысыздар, хош көрдік, шүкір, аман есен, жақсы. Бәрекелді, сұхбатқа дайынсыз ғой? Енді дайынмын деп ойлаймын. Барекелді. 2009 жылдан бастап әңгіме хикаяттарыңыз республикалық журналдар мен газеттерде жарияланып келеді екен. Бүгінде неше әңгіме хикаяттарыңыз бар? Түптеп келгенде санын өлшеп көрген жоқ екенмін. Жазушы Неспектаева айтады ғой, аз жазып, саз жазу керек деп. Сол аз жазатындардың не дейді, өндіріп жазбайтындардың қатарынан, бірақ енді баршылық бір жинаққа жететіндей дүние жиналып қалды. Бірақ енді анау балапанды қоңыр күзде санайды дейді ғой. Енді сол жинақ шығаратын кезде ғана оның санына, сапасына бір шолу жүгіртемін деп ойлаймын. Бірақ әзірге былай нақты санын өзім есептеп көрмеппін. Бәрекелді. Осы сұрақты қойсам деп отыр едім. Шығармаларыңызды жинақтап, кітап етіп, оқырманға ұсыну биылғы жылы жүзеге аса ма? Биылғы жылғы жоспарымда бар, бірақ менде мынандай бала күнгі арманым, бала күнгі дей ма, перзенттік арманым дейді. Әкем композитор болған, бірнеше 30-ға жуыған дері бар. Тамаша кім деген? Жаңбыршы Сүйінов деген композитор, бірнеше әндер республикалық телеарналарда, радиоларда шырқалып келеді. Енді ол кісі көз жанарына мүгедектік, бірінші топта мүгедек болған, 25 жылда үйде отырды. Соған байланысты ол кісінің әндері былай жарыққа шықпай қалды. Менің ең бірінші перзенттік парызым ретінде бірінші әкемнің әндерін жинақ қылып, кітапқа басқызып, сөйтіп оқырманға, тыңдарманға ұсынғаннан кейін барып, екінші өз дүниемді қолға алсам дегенмін. Енді биыл әкемнің 75 жасы тойланатын еді. Соған байланысты жаңа ән жинақты да, кітабын да басқызып шығарсам деп отырмын. Одан кейінгі кезекте өзімнің нем. Енді уақыт үлгеріп жатсам, уақытқа сиып жатсам, екеуі де осы биыл жарыққа шығады деп. Бәрекелді. Қандай тамаша, жүзеге ассын деп тілейміз. 2019 жылы Рахымжан Отарбаевтың шығармаларына арналған әдеби сын байқауында ынталандыру сыйлығын алған екенсіз. Иә, бұл әдеби сын байқауы жарияланғанын мен оны жазушы Рахымжан ағамыздың жарынан Сәуле Отарбаевадан естідім. Кезінде естеріңізде болса, бізде республикалық рух байқауы ұйымдастырылған болатын. Сол байқауға осы не дейді, егіз қозыдай бірі батыстан, бірі оңтүстіктен Несіпбек Дәутайұлы мен Рахымжан Отарбаев қатысқан болатын. Біреуі роман бойынша, біреуі әңгіме бойынша қатысқан болатын. Сол кезде Рахымжан Отарбаевтың әлі Қазақстанда жарық көрілмеген Бас деген романымен қатысып, бірақ енді әлдебір көреалмаушылар бас ол басқа тілде, түркі тілінде, Әзербайжан тілінде бас жарыққа шығып қойған, сондықтан ол конкурсқа қатыстырмау керек деп конкурстан алынып тасталған. Сол бір оқиғалар көңіліме қатты әсер етті. Әсер етіп, сонда Рахымжан Отарбаевқа хат жазған болатын. Енді батырашылары да сіздің алдыңыздан шықты ма деп. Сол хат туралы шынымды айтсам, Рахымжан Отарбаевқа осылай хат жаздым. Сөйтіп, көңілін көтергім келді, қолдау көрсеткім келді деп Несіпбек ағаға айта алмадым. Жасырып жүрдім, бір ыңғайсызданып жүрдім, сөйтіп ем бір күні Несіпбек ағаға. Әй, Ардақ, бері келіп кетші деп шақырып, сен Рахымжанға хат жазыпсың, Рахымжан маған хабарласып, қуанып атыр, енді қарындасыма бір жауап жазып жіберсем, хат жазып жіберсем деп жүрмін деп, хатты күтіп жүрген кезде Рахымнан айырылып қалдық, Рахымжан Отарбаев сол. Осы қайдан оқып болған? Мен ол кісінің почтасына жіберген, электронды почтасына. Соны оқып, ол кісі Несіпбек ағаға екеуі дос қой, сырлас, әңгімесін айтып, жазуы жақсы екен,
осындай қарындасым хат жазып, маған қолдау көрсетіпті, демеу көрсетіпті деп айтқан екен. Мен өзім ыңғайсызданып жүрсем, ол хат туралы Несіпбек аға естіп қойыпты. Содан Сәуле кейін енді ол кісінің асы өтіп, жылдығы өткеннен кейін жаңа конкурс ұйымдастырылды. Конкурс ұйымдастырылған кезде Сәуле Отарбаева жеңгеміз хабарласып, Ардақ ағаңа кезінде көңілін көтеріп, бір жақсы хат жазып едің, осы әдеби сын байқауына қатыссашы, бір дүниесін талдап жазсашы деп. Сол кезде сол өзім көкейімде жүрген бас туралы талдап жазып, сол додаға қосқан болатын. Ол байқауда ынталандыру сыйлығын иелендім. Ол мақалам кейін Республикалық ақиқат журналында жарық көрді. Бұл енді ойда жоқта әдеби сынға алғаш қадамым еді. Ойда жоқта келдім осылай әдеби сынға. Бәрекелді. Сөз жазатын адам әрі жазушы, әрі сыншы болуы керек дейді Ахмет Байтұрсынұлы. Болашақта сізді сын жанрында көруіміз бек мүмкін ғой. Мынау ақын жазушылардың арасында бір қалжыңға сайып па айтатын сөз бар. Кез келген қалам ұстаған әдебиетке құштар жан бірінші өлең жазып бастайды. Одан кейін прозаны көреді, проза қолынан келмегеннен кейін әдеби сынға барады деп жатады ғой, қалжыңға сайып. Енді кейбір жағдайда ол кейбір қаламгерлердің не дейді, шығармашылық жолында шындыққа даласқан жағдайлар бар. Енді былай әдеби сынға өзім керемет төселген мықтымын дей алмаймын. Әдеби сын жазу ойымда да жоқ болатын. Бірақ қазір қарап отырсам, біздің қазақ әдебиеті насихатқа не дейді, кемшін, насихаты кемшін. Қазақ әдебиеті насихатқа сұранып тұр. Осы тұрғыдан келген кезде әр қаламының ебі бар адам осы әдеби сынды жазып тұрса айыбы жоқ деп ойлап, сондай ой түйіп жүрмін. Бізде мысалы керемет не дейді, мынау батыстың жазушыларынан әлемдік деңгейдегі мықты деп жүрген жазушылардан шығармалар кем түспейтін жазушылар бар, Құдайға шүкір, жетерлік. Мысалы Жүсіпбек Қорғасбек көп деген біздің мықты жазушылар туралы, солардың шығармалар туралы әдеби сын жазып жүр. Бірақ сол Жүсіпбек Қорғасбектің шығармалар туралы жазып жатқан адамдар аз. Ал Жүсіпбектің ондай әдеби сынға сұранып тұрған, шын мәнінде бір талдап көрсететін, шын мәнінде назар аударарлық әңгімелері баршылық. Осындай ойларды түйіп, ара тұра әдеби сынға да қалам тартып тұрсам ба деген бір шешімге келіп жүрмін. Бірақ түбегейлі әдеби сынға бет бұрып кетем деп айта алмаймын енді. Тамаша. Сіздің Рахымжан Отарбаевтың шығармаларын іздеп жүріп оқығаныңызды білдік. Басқа жазушылар сиямен жазса, біз қанымызбен жазамыз деп Бауыржан Момышұлы атамыз айтқандай, тағы қандай жазушыларды сүйіп оқисыз? Жаңа енді сөзімнен байқаған боларсыздар. Бірі батыстан, бірі оңтүстік өңірден, екеуі егіз қозыдай, өзара жан дүниесі ұқсас, жазу ұқсас дей алмаймын, бірақ сөз саптаулары не дейді, Сойхан жетер жеріне жеткізіп жазатын қос жазушы Рахымжан Отарбаев пен Несіпбек Дәутайұлы екеуі де марқұм болып кетті. Осы екі жазушыны шынымды айтсам, көз тірісінде қалт еткен, жылт еткен әңгімелерін жібермей оқитын. Екі жазушыны әлі де қайталап оқыса да аз. Одан кейінгі қазір соңғы кездері Жүсіпбек Қорғасбектің шығармашылығы көп қызықтыра бастады. Әдеби сыннан Амангелді Кеңшілұлының шығармалары көп қызықтырады. Таласбек Әсемқұловты оқып көрдім, ол да керемет. Жалпы мынау әдебиетке келген адамдар, әдебиетке қызығатын адамдар, әлемдік классика, батыстық үлгідегі жапон жазушыларын айтып жатады ғой. Оларды да оқып көрдік, бірақ біздің жазушылар олардан да кем емес. Жаңа өзім атап өткен. Дәурен Қуатты оқып жүрмін кейінгі толқында, ағаларын ізін басып келе жатқан. Қанат Әбілқайырды оқып жүрмін. Лира деген, Қоныс деген жас қаламгер бар еді, ол көрінбей кетті. Жадыра Шамұрат деген бар.
Ұмытпасам, қала мен дала байқауы ма, республикалық, сонда бас жүлден алған. Сол конкурсқа ұсынған шығармасы өте сұмдық. Оқып көрсеңіздер, өкінбейсіздер, шешімдер қандай, жаңаға шиеленіс, оқиған шиеленіс қандай. Енді рас, барлығы бірдей сол конкурсқа ұсынған шығармаларындай барлығы бірдей төгіліп тұрған жоқ. Бірақ қалам тартысы назар аударарлықтай жазушылардың бірі деп, сол кейінгі жастардың арасынан Жадыра Шамұратты айтар едім. Сол секілді біраз бізде арасында мықты жазушыларымыз бар. Оларды жаңағы біразын атап өттім. Өзім шығармашылығына шын мәнісінде мойындап, шын мәнісінде биікке көтерген. Оның бірі былтыр жаңағы мемлекеттік сыйлықты алған ақын ұмытып отырмын кім еді. Тынымбай Нұрмағанбет ағамыз қандай керемет. Оның мынау Айқай деген повесі шын мәнісінде адамды бір тұңғиыққа батыратын шығарма, керемет жазылған. Одан кейінгі тағы айтатын мысалы Талаптан Ахметжан деген жазушымыз өмірден өтті. Оның анау жаңағы періштелерді жерден қуатын тәсілді ойлап тапқан адамға Нобель сыйлығын береміз дейтіндей оқиға өріп өтетін әңгімесі қандай керемет. Одан Баққы Жұмқай деген жазушымыз өмірден өтті. Оның жаңағы Өмірзая деген романының өзі қандай керемет. Бізде қарап отырсақ, сол әлемдік деңгейге көтере білетін жазушыларымыз, насихаттай алатын жазушыларымыз баршылық. Бірақ сол оқырман арасында, оқырманына жетпей жатыр ма, насихат аз ба, әйтеуір. Өзіміздің ортамызда екеу ара, үшеу ара әдебиет құштар ортада қалып кетіп жатыр олардың шығармалары. Иә, дұрыс айтасыз. Қандай кітаптар сізді тәрбиеледі? Бұл өзі қызық сұрақ. Рас, адам бір кейіпкерге, бір тұлғаға еліктеп өседі ғой. Мен бала кезімде сынып жетекшім болатын. Сен мен мінезімнің бір беткейлігіне қайтпас, қайсарлығыма қарай ма, бұлай бір беткей дейін десем, ешкіммен бұлай тәжікелесіп көрмеппін. Қайсар деп, қырсық дейін десем, бұлай бір қырсығы бір нәрсе жасаған жоқ, бірақ әйтеуір солай деп айтатын. Сен анау Бауыржан Момышұлының қарындасысың, сен Тұрар Рысқұловтың қарындасысың, сен Шерхан Мұртазаның қарындасысың. Неге айтады екен деп ойлайтын. Шерхан Мұртазаны көп оқыдым бала кезімде, әсіресе Қызыл жебесін. Бес томдық Қызыл жебенің бірінші екінші томы, одан кейін жаңағы Жұлдыз көпірі, Қыл көпірі екі томдық, одан кейін Тамұқ бесінші том. Соны жалықты қызығып оқыдым. Мүмкін сол Тұрардың мінезі бойыма сіңді ма соны. Бірнеше қайтар оқыған кезім болды. Сонда таңғалатын, бұл кезде баламыз ғой, талғамай оқимыз. Жазушы не айтпақ, бұл дастарында не жатыр. Бұл жаңағы жабулы ойынның түкпіріндегі нәрсені танып білмейміз, бірақ біз жазған нәрсені барды-бардай, жоқты-жоқтай қабылдайтын кезіміз ғой. Сонда оқып таңғалатын, Тұрардың мінезін қалай берді. Ол кісін көрген жоқ. Сонда архивтік құжаттарды қарап отырып, сол кісінің мінезін, ол қалай, болмысын қалай ашып көрсете алды деп таңғалатын. Бертін келе енді адам жылыса өскен сайын есейеді ғой. Бертін келе ойланған кезде қарап отырсам, Шерағаң Тұрарға өзінің мінезін сіңірген екен. Кейіпкері бала Тұрарға да, кейінгі тұлға Тұрарға да өзінің мінезін сіңірген. Рас, Тұрар да енді не дейді анау, одақтың басшысына қасқайып тұрып қарап, айтар ойын, үркпей айтқан Тұрарда да мінезсіз болды деп айта алмаймыз. Тұрардың тұлғалық қасиеттері жоқ деп айта алмаймыз. Бірақ көп жағдайдағы Тұрардың бойындағы қасиеттерді, Тұрардың бойындағы мінездерді алып Шерағаң өзінен сіңірген екен. Кейіпкеріне өзінің мінезін кейбір тұстарында солай толықтырған екен. Сол енді адамға мінез жұға ма, әлде сол айналасына, сол оқығанына қарап ой түзей ма, мен тәрбиелеген Қызыл жебе дер едім. Тамаша. Қазіргі таңда қандай кітап оқып жатырсыз?
Қазіргі таңда оқып жатқан кітаптарында өткен жолы енді мынау 4-5 күн үйден шықпай, интернет өшіп деген секілді қайда қарарымызды білмей, не істерімізді білмей қалған кезде расында бір пайдалы дүниесі ол кітап қайтадан кітапқа сосын теледидар көруге оралтты да. Сол кездегі 4 күндегі біраз дүниені қайта ақтарып, қайта кітап не дейді анау кейбір өзім сүйіп оқитын кітапты басынан аяғына дейін өтірінен нүктесіне дейін оқыған кезім болды. Соның бірі Тынымбай Нұрмағамбетовтың Айқай таңдамалысы. Сол үшін Айқай повесін екі қайтара оқып шыққан шығармын. Одан кейін кімді Таласбек Әсемқұловтың Тал түсін оқып шықтым. Дәурен Қуатты оқып жатырмын қазір, Бөрі соқпағын. Жүсіпбек Қорғасбектің Жындық айыңын оқып шықтым. Байынша айтқан кезде өзіміздің жазушыларды басқа қырынан танудың жолында мен деп айтсам да болады қазір. Тамаша. Жеңгеме хат деген хикаят монологыңыз облыс әкімінің әдебиет номинациясы бойынша жүлделі болған екен. Иә. Сол туралы айтсаңыз. Жеңгеме хат деген хикаят монологты өзі бірнеше хаттан тұрады. Әрі қарай да ол аяқталған жоқ, жалғасы болады. Оны мен осы 2008-2009 жылдарда жазып бастадым. 2009 жылы алғашқы 3 хатты ол кезде аудандық газетте жұмыс істеймін. Құлантаған газеті редакторының орынбасары болып жұмыс істеп жүрген кезім. Енді бұл қандай бағалады, оқырман қалай түсінеді, қалай қабылдайды деп толқып жүрген кезім. Жамбыл журналына жібердім. Ол кезде де электронды почта деген аса жылдам дами қоймаған кез. Оны поштаға хатпен жіберіп, салып поштамен хатпен жіберіп, сөйтіп енді жарияланар ма екен, жарияланбас па екен деп жүрген кезде марқұм Несіпбек ағамыз қайдан телефон нөмірім тапқанын білмеймін, әйтеуір хабарласып, Ардақ, сен маған бірер күнде өз құжаттарын жинап алып келіп тапсыр. Мен сені облыс әкімінің жылда жастарға берілетін сыйлықтары бар. Сол бойынша әдебиет сыйлығы номинациясы бойынша әдебиет сыйлығын ұсынғалы жатырмын. Сен өзіңнің құжаттарыңды жедел әкеп тапсыр деді. Енді ауыл адамдарында ауылда жүрген кезде бір тән қасиет қой, жайбасарлық, жарайды аха деп ертеңге сырып қойып жүре беру. Сөйттім де мен ол құжаттарды жинадым да Таразға қатынап, Таразға бара жатқан біреуден беріп жібердім де өзім ауылда қарап жүре бердім. Содан бір күн Несіпбек ағамыз тағы хабарласып, ертең осындай сыйлықты береді, тапсырады, осындай жиын өтеді, соған кел деді. Жарайды деп келіп, сол сыйлықты алып, сыйлықты алғаннан кейін тұңғыш рет енді маған менің сол жазғанымды бағалап, оның сыйлыққа лайық деп танып, мені көтермелеп қолдау көрсетіп жатқан адамның түр түсін көрейін, ол қандай адам болды екен, барайын деп алғаш рет келдім Несіпбек ағаның кабинетіне, есігіне. Есіктен қарай берсем, әй сен Ардақпысың деді, иә деп, кел деп. Өмір деген осылай, мен Астанаға дәл бүгін Астанаға жүргелі жатырмын. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында бір медаль тапсырмақ екен, соған барғалы тұрмын. Міне сен де сыйлық алып жатсың. Бізді елеп жатыр, біз сендерді елеуіміз керек. Өмір деген өзі солай деп. Бар айтқан сол. Жақсыға деп шықтым. Содан осы сол сөз, сол сыйлық қанаттандырып, прозада біраз дүниелерді жазып тастауға түрткі болды сол жағдай. Жалпы жеңгеме хаттағы жеңешем прототипі өмірде бар. Шын мәнінде жаңағыдай қазақтың нағыз жеңгесі. Жан дүниемді ашып, мені күле білуді, не дейді, мұңайған сәтте, қапа болған сәтте жылай білуді үйретті, былай жетқен кезде жан дүниемді аша білді. Шын мәнісінде нағыз қазақтың нағыз жеңгесі өмірде бар ол кісі. Әлі де хабарласып, әлі де қоян қолтық жан, не дейді, сырласып, сыйлас жан. Әлі де қамшылап тұрады жеңгеме хаттың жалғасы қайда. 8-ші хат қашан жазылады, 9-ші хат қашан жазасың деп.
сондай бир аялы жан бир кызык болгон. Осы жеңгеме хат жазуу үстүндө 4-чү хат па, 5-чү хат па унутпасам. Ауылдын ичинде хатты алып жазган хатымды почта менен үйүнө адресине салып жибергем. Ол кезде бир-бирине почта аркылуу хат жазбай кеткен эле кай заман. Хат келип тур дейт. Ашып карасам ичинде жана жеңгеме хаттын 5-чү хаты. Бир әсер басқаша болды деп айтамын. Тамаша. Қазір не жазып жүрсіз? Қазір мен өзі бұлай жазатын нәрсемді бірінші ауызша айналамдағыларға айтып жүріп, әңгімелеп жүріп, әңгімемді ауызша жазып аламын. Содан кейін барып, асықпай жүріп бір күні жазуға отыратын адаммын, бір сол бір әңгіме, бір емес екі әңгіме. Біреуі бір жылдан бір бойы көкейімде жүр. Бірақ әлі пісуі жетпеген секілді. Ал екіншісінің керісінше пісуі келіп қалған секілді. Сол бір екі әңгіме көкейімде тұр, ойымда тұр. Енді қағазға түсетін сәті қалды. Бәрекелді. Сұхбатымыздың соңында жамбыл жұртына айтар ізгі тілегіңіз болса, тыңдауға әзірміз. Жамбыл жұртшылығы, жамбыл өзі бір қазыналы, топырағы бір құнарлы бір өлке ғой. Бұл жерде қандай тұлғалар дүниеге келді, қандай азаматтар өсіп өнді. Енді осы жамбыл жұртшылығы осы бір шыққан бейгінен, осы бір қадір қасиетінен айырылып қалмаса деймін. Айтар ойым осы. Рахмет сізге. Ардақ ханым, бүгін алтын уақытыңызды бөліп, бізге студиямызға келіп, сұхбат бергеніңіз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Аман жүріңіз, ауырмаңыз. Толағай табыстар тілейміз. Сіздерге де рахмет. Сіздерге де табыс тілеймін. Рахмет. Осымен жазушы Қазақстан журналистер одағының мүшесі Ардақ Үсейіновамен болған сұхбат соңына жетті. Қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған тыныш та бейбіт заманда бақытты да бақуатты ғұмыр кешуімізді Раббым нәсіп еткей.